Ассалаумағалейкум Керек арнасының көрермендері, таң намазын оқудың 8 пайдасын білесіз бе? Ең алдымен таң намазын оқыған адам түні бойы құлшылық жасағанмен тең. Осман ибн Аффан оған Алла разы болсын былай деп куәлік етеді. Мен пайғамбарымыздың оған Алланың игілігі мен сәлем болсын былай деп айтқанын естідім. Кім құптан намазын жамағатпен бірге оқса, онда ол түннің тең жартысын құлшылықпен өткізгендей болады. Ал таң намазын жамағатпен бірге оқыған адам түні бойы құлшылық жасағанмен тең. Муслим. Екінші, таң намазын оқыған адам Алланың панасында болады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям, таң намазын оқыған адам Алланың панасында болады және Алла ол үшін еш нәрсе талап етпейді деген. Үшінші, адам таң намазын мешітте жамағатпен бірге оқуды әдетке айналдырса, онда оған қиямет күні сыйға нұр тартылады. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігі мен сәлем болсын. Алла түнде қараңғыда мешітке барған адамның жүзін қиямет күні нұрландырады деген. Төртінші, таң намазын мешітте жамағатпен бірге оқыған адам сөзсіз жәннатқа кіреді. Бұл туралы пайғамбарымыз оған Алланың игілігі мен сәлем болсын әл-бардайынды орындаған адам жәннаттық деді. Әл-бардайын дегеніміз таң намазы, фәджр, және екінті намазы, асыр. Бесінші, таң намазы ұйқыдан артық, және ол тағдырды жеңілдетеді. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігі мен сәлем болсын былай деп айтқан. Таңғы ұйқы адамның ырысын азайтады. Оның мәні таң намазы мен күннің шығу уақыты зікір жасайтын уақыт. Алланы еске алатын кез. Осыған қатысты ғалымдар таңғы ұйқы берекетті қашырады. Оның себебі бұл ризық бөлінетін уақыт деген. Алтыншы, таң намазын оқу бүкіл әлемнің байлығын қолыңа ұстағаннан артық. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям таң намазының екі рәкағаты сүннеті бүкіл әлем мен оның ішіндегі бар байлықтан артық деген. Жетінші, таң намазын оқыған адамға періштелер куәлік етеді. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігі мен сәлем болсын. Сендерге түнде бір періштелер, күндіз бір періштелер алмасып келіп тұрады. Олар таң намазы мен асыр намазында жиналып, сендермен түнде бірге болғандары көкке көтеріледі. Сонда Алла өзі жақсы біліп тұрса да олардан «Пенделерімді қандай жағдайда тастап келдіңдер» деп сұрайды. Олар «Біз оларды намаз оқып жатқандарында тастап келдік». Сондай-ақ олар «Біз оларға барғанымызда да намаз оқып жатыр еді» деседі деген. Сегізінші, соңғысы, таң намазын оқыған адамда Алла жарылқайды және оған береке сыйлайды. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігі мен сәлем болсын, өзі Аллаға жалбарынып, «Уа Алла, үмметімнің таңын игі берекелі ете көр» деп дұға жасаған. Термизи.